Қайырлы күн, тікелей эфирде күндізгі ақпараттар қызметі студияда Жадыра Жандарбек қызы. Орал қаласының демалыс және мәдениет саябағында шаған өзен үстінен тартылған көпірдің оң жағалауын абаттандыру басталды. Бұл жоба КПОБВ компаниясының әлеуметтік төлемдері есебінен қаржыландырылатынын айта кетейік. Құрылыс бөлімінің мәлімдеуінше жағалауға автокөлікпен жету үшін арнайы жол құрылғысы жүргізіледі. Екі кезеңге бөлінген абаттандыру жұмысына биыл 400 миллион теңгедей қаржы бағытталғалы отыр. Толығырақ тілші бейнематериалында. Бұл жобаның орындалуы демалушылардың жаяу жүргіншілерге арналған көпірмен арғы жағалауға жетіп, таза ауада табиғат аясында кең тыныстауына жағдай туғызбақ. Бұл өз кезегінде шаһарымыздағы сейіл құрар, әсем нысандардың ауқымын арттыра түседі. Қалалық мәдениет және демалыс саябағын абаттандырудың бірінші кезеңінде газ, жарық және су жүргізу қарастырылған. Бұл мақсатқа 1 миллион 250 мың доллардай ақша жұмсалмақ. 2014 жылдың сәуір айы күні біздің Орал қаласының мәдени және демалыс саябағының оң жақ жағалауын абаттандыру жұмыстары басталды. Қазіргі таңда жаңағы белгілеу жұмыстары жүргізілуде. Белгілеу жұмыстары бұл көлік жолының және сонымен қатар веложолақтың өтетін трассаларының белгілеу жұмыстары жүргізілуде. Шаған өзенінің жағасындағы тас төсеніштердің үстімен құрылысқа қажет материалды тасу кезінде бүлінген тұсы бүгінде толықтай алмастырылып жатыр. Қандай жұмыс жасам, мост жасап, айналасын жасап, бұршатқы соғып жатыр. Қиындықта ондай ештеңе жоқ. Бәрі жақсы. Былай жұмысым жүріп жатыр. Ақшамызды алып отыр. Ештеңе жоқ. Жұмыс қиын жоқ, жасықты ғой, жасықта жұмыс қиын жоқ. Бұршатқы мен істеп жатыр ғой. Сол ба? Бұдан өзге оң жағалауда веложолақтар салынады. Ересектерге арналған осындай жолдың ұзындығы 2 шақырым 600 метрді, ал балаларға арналған жол 400 метрдей қашықтықты құрайды. Құрылыс бөлімі оң жағалауға тек көпір арқылы емес, сонымен қатар көлікпен келуге де мүмкіндік ашылатындығын хабарлауда. Көлік жолы Зашыған кенті арқылы саябақтың оң жақ жағалауына дейін келу жоспарланды. Бұл бізде 2 километр 300 метр жол, соның 800 метр асфальт жағында жолы есептеледі, ар жағында қиыршақ тасты жол болып есептеледі. Әзірге жобаның қай уақытта аяқталары беймәлім, себебі демалыс нысанының құрылысы қарқынды жүруі шетелдік компанияның бөлер қаражатына байланысты болмақ. Эльмира Рахмешова, Айболат Жақыпар, Александр Граврев, ТДК 42 телеарнасы. Жыл басынан бері Батыс Қазақстан облысында бөтен адамның мүлкін ұрлаусында қылмыстық істер көптеп тіркелуде. Құқық қорғау қызметкерлерінің пайымдауынша 2014 жылдың өзінде қылмыстың ауырлығы әртүрлі 683 факт анықталып отыр. Алайда олардың тек әзірге 50% ғана ашылып, қылмыскерлер құрықталған. Мұндай қылмыстардың не себепті өршігенін біздің арна тілшілер білмек болып, полиция қызметкерлерімен арнайы сұхбаттасқан болатын, зер салсақ. Шахарымыздағы көлік иелері өз темір тұлпарларын бақылаусыз жерге тұрақтау салдарынан ұрылардың көзіне түсуде, дейді полиция қызметкерлері. Өздерінің құжаттарын немесе қаражаттарын көлік ішіне тығып кеткенімен ұрылар оны міндетті түрде тауып алатынын тәжірибе көрсетуде. Сондықтан да өз автокөлігіңізге дабыл құрылғысын орнатып, арнайы тұрақтарды пайдаланған жөн болар сөзсіз. Так на территории города имеется 46 платных автостоянок. Қазіргі таңда біздің қаламыздың әрбір ауданында 46 арнайы автотұрақтар жұмыс жасауда. Сондай-ақ өзіңіздің тұратын подъездіңізде бейнебақылау камераларын орнатуға болады. Соның арқасында сіз өзіңіздің үйіңізде отырып, ғаламтор арқылы ауданыңызда болып жатқан жайттарды бақылап отыруға мүмкіндік бар. Бұның барлығы қауіпсіздік шаралары екендігін ескертеміз. Тек сонда ғана ұрылардың жолын кесуге мүмкіндік бар. Сондай ағағындағы жылы ұялы телефон арқылы өз қылмыстарын жүзеге асырып жүрген алаяқтардың саны да толастар емес. Тергеу жұмыстары жүргізу барысында көбіне алаяқтардың құрбаны ретінде егде жастағы, соның ішіне әйел адамдар тіркелген. Бүгінгі күні тергеушілердің алдындағы әрбір қылмыстық іс көрсетіп отырғандай қастандықтың негізгі нысанасы ақша және ұялы телефондар болып отыр. Қайсы бір алаяқтар жұмысқа орналастырамын деп те алдап соғады. Оның үстіне алаяқтыққа қатысты жасалған қылмыстардың қатары қоймастан қайталану үстінде көбейіп отыр. Себебі алаяқтыққа баратындардың дені еш жерде жұмыс жасамайтын тұлғалар және жеңіл ақша көзін тауып дәніккендер. Дегенмен де пәледен аулақ, егер де сіздің көлігіңіз немесе оның ішінде құжаттарыңыз ұрланса, сондай-ақ алаяқтарға тап болсаңыз, дереу 102 нөміріне хабарласуларыңыз сұралады. Тек сонда ғана қылмыскерлердің ізін суытпай, оларды құрықтауға мүмкіндік орасан болмақ. Саид Басар, Алтынбек Майкен, Рустам Жұмашев, ТДК 42 телеарнасы.
Батыс Қазақстан облыс прокуратурасында орналасқан мұражайда қала тұрғындары үшін арнайы ашық есік күні оздырылды. Прокуратура қызметкерлерінің пайымдауынша енді мұражайды тамашалауға кедергі жоқ. Тек келетін қонақтардың тізімі алдын ала жолданса болғаны. 2007 жылы өз есігін айқара ашқан аталмыш мұражайда прокурорлардың қызметіне сәйкес сан алуан кітаптар мен тарихи фотосуреттер халық назарына ұсынылуда. Мұндағы мақсат ел тыныштығын сақтауды, нендей жұмыстар атқарылатындығын және де жастар бойында патриоттық сезіммен отан сүйгіштікке баулы болып келеді. Работники органов прокуратуры и в годы Великой Отечественной войны. Біздің прокуратура қызметкерлері Ұлы Отан соғысында өз ерліктерін көрсеткен болатын. Атап айтсақ, Гапич Иван Степанович, Мұқасет Ашқанов, Роза Бафева сынды ардагерлеріміз. Сондықтан біз ұлы жеңістің 70 жылдық мерейтойы қарсаңында батырларымыздың жасаған ерліктерін бейнелейтін жәдігерлерді халық назарына ұсынып, мұражайымызда ашық есік күнін жариялап отырмыз. Барлық қала тұрғындарын мұражайға шақырамыз. Қазақ драма театрында жаңа қойылым. Жеңістің 70 жылдық мерекесіне орай Шерхан Мұртазаның «Ноқтаға басы сыймаған» спектаклі сахналанды. Батыр Бауыржан Момышұлының өмірін, соғыстағы ерлігін суреттейтін бұл туынды біздің Орал театрының сахнасында алғаш қойылып отыр. Табиғатынан тәуелсіздікті жақсы көретін Бауыржан Момышұлының бейнесі бұл. Театр ұжымы барын салып дайындалғаны көрініп ақтырды. Қойылым сәтті шықты деуге толық негіз бар. Партияның құйтырқы саясаты, шашал десе басалатын ат шабарлардың әрекеті Бауыржан Момышұлының бейнесін аша түсті. Әңір алдында айтылар ақиқатқа ұмтылмасаң, қолыңа қалам алмай қойғаның жақса, шибай жолдас. Тарих жаңа фактілермен толықсын. Тек ақиқат фактілермен. Қойылым барысында елдің, жердің қасиеті айтылды. Батыр Бауыржан бейнесі арқылы өз тілінде сөйлегісі келмейтіндер мен сол тілде сөйлеуге ұялатын шенеуніктерді де аямай түйреп өтті. Өкініштісі олар театрға келмейді, мұндай тағылымды естімейді де. Қош, көрген де арманда, көрмеген де арманда. Сахнаға көтерілген Бауыржан Момышұлының келіні Зинеп Ахметова көзіне жас алды. Батырдың сахнадағы бейнесі сонау күндерге жетелеп, жүрек қылын тербетсе керек. Халықтан өзін үлкен санамаған жазушы сәлем салуды да ұмытқан жоқ. Мына отырған сіздердің аппақ ниеттеріңіз, көңілдеріңіз атаны еске алып, атын жаңғыртып, жас ұрпаққа сол атаның отан сүйгіштігін, елін халқын сүйгенін, соның барлығын үлгі етіп, көрсетіп атаның атын жаңғыртып жатырсыздар. Сахнаға көтерілген облыс әкімі театр ұжымына керемет туынды үшін алғыс білдірді. Әкімі бастап театрға баратын, ақынның сөзін жатқайтатын сәттер сирек болады. Бұл сәттер сонысымен құнды бәлкім. Жазушы Зинеп Ахметоваға көрсетілген құрмет те ерекше. Иығына шапан жабылды, құшақ-құшақ гүлдер табысталды. Қойылымда көтерген жалпы өзінің өмірінде, қазіргі шығармаларында, өзінің туындыларында көтерген ұлттық мәселе, тілге деген құрмет. Бүгін де елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Қазақстан халқы ассамблеясында көтерді осы мәселені. Елдің ел болып қалуы, бірінші мәдениетінің берік болып, тілде үйрену, дініне берік болу, діліне берік болу. Жиналған елдің ықыласында шек жоқ. Ел театр ұжымына алғыс айтып жатты. Бұл күні Бауыржан Момышұлының да аруағы риза болып, бір аунап түскен шығар. Батырын ұлықтаған, оны ұмытпаған азаматтарға облыс әкімінің атынан ықылас гүлі жолданды. Бауыржандай батырдың тұлғасын тану үшін, ерлігін көру үшін театрға барып тұрғайсыздар. Жанат Көшкінбай, Нұрлан Қонашев, Рустам Жұмашев, ТДК42 телеарнасы. Орал қаласының сауда орындарында бұзылған құс еті сатылған. Бұл жөнінде тұтынушылар құқығын қорғау басқармасы мәлімдеп отыр. Мамандар бірнеше сауда нысандарында жүргізілген рейдтер кезінде сапасы талапқа сәйкес келмейтін азық-түлік өнімдерін анықтапты. Соның ішінде бұзылып иістенген балапан еті, қалбырдағы өнімдер сауда сөресінен алынып тасталған. Бұдан өзге осыған дейін мәлім болған құрамындағы қоспалары шамадан тыс чесночный шұжықтарының әлі күнге сатықта жүргені ақ халаттыларды алаңдатып отыр. Себебі білмей естікпен тұтынған адамның денсаулығына одан келер зиян орасан болмақ дейді олар. Тағам өнімдерінің құрамын зертханалық тексерістен өткізу кезінде біраз талап бұзушылықтар анықталып отыр. Тұтынушылар құқығын қорғау басқармасы мен дүкендер мен базарлар және супермаркеттерді аралап тексеру рейді барысында Ресей мен Беларусь елінен шығарылған өнімдердің сапасы өте төмен екендігі мәлім болыпты.
Тағам өнімдерінің қауіпсіздігі бойынша мониторинг жүргізілді. Нәтижесінде келесі өнімдердің сапасыз көрсеткіштері анықталды. Ол Беларусия Республикасының петруха құс еті және Россия Республикасының Россия Федерациясының Смолевичи бройлер құс еттері және де куриное царство Чамзинка деген басқа құс еттері. Одан бола классика. Торговый марка «Лавец удачи» деген балық өнімінің пресервалары сапасыз болып шықты. Қоршаған ортаға адам денсаулығымен өміріне қауіпті тағам өнімдерінің жою туралы Қазақстан Республикасының үкіметінің 15 ақпан 2008 жылғы номер 140 қаулысы және Қазақстан Республикасының денсаулығы туралы кодексінің 21 бабының 12 пунктіне сәйкес аталған өнімдер жойылуы тиіс. Сонда яқ мамандар көптеген дайын өнімдердің құрамына кіретін азық-түліктің тиісті мөлшерден әлдеқайда аз екенін біліп, өндірушілердің тұтынушыларды алдап келгендігін ашып отыр. Мәселен, самаралық консервіленген лавец удачи балықтары құрамында таза балық қаптамада көрсетілгенде 75%-ды емес, 53%-ды ғана құраған. Тұтынушылар құқығын қорғау басқармасы қазір сауда нүктелеріне мұндай өнімдерді саттықтан шеттету жөнінде ұйғарым жіберген. Мы стараемся, чтобы наши... Біз ондай өнімдерді сатуда мүлдем бас тарттық. Және үнемі қадағалап отырамыз. Себебі олар тұтынушының денсаулығына үлкен зияна келеді. Осыған дейін саудадан шығарған шұжықтарды да біз өз сүремізден аластадық. Бір жағынан біздің халық ондай қымбат өнімдерді алуға құлықсыз. Мамандардың мәлімдеуінше, қазіргі таңда осыған дейін құрамында зиянды қоспалары шамадан тыс көп және адам денсаулығына зиян екендігі анықталған. Чесночная шұжығы әлі күнге саудада жүр. Сондықтан әр тұтынушы астан келетін аурудан сақтану үшін өнім таңдауда мұқият болуы керек деп ақ халаттылар дабыл қағуда. Эльмира Рахмешова, Айболат Жағыпар, Александр Гравриев, ТДК 42 телеарнасы. Әзірге айтарымыз осы, амандық пен көріскенше.